Мәскеудің Внуково әуежайында Falcon 50 жеңіл моторлы ұшақ құлап, Total француз мұнай компаниясының президенті 63 жастағы Кристоф де Мажерик қаза тапты. Халықаралық терминалдың баспасөз қызметінің хабарлауынша, апатқа әуе көлігінің ұшу қону алаңында тұрған қар жинайтын машинамен соқтығысқан себеп болған. Оқиға лайнер көкке көтеріліп бара жатқанда болды. Алдын ала деректерге қарағанда, апат салдарынан 5 адам жолаушы мен экипаждың 3 мүшесі және қар жинайтын көліктің жүргізушісі опат болды. Оқыс оқиғаның мән-жайын анықтау үшін арнайы комиссия құрылды.